Жәрменкеде ет, балық, жеміс-жидектер мен көкөністер, сүт өнімдері мен кондитерлік өнімдер қолжетімді бағада сатылды. Себебі өндірушілер мұндағы сұранысқа ие тауарларын делдалсыз сатуға мүмкіндік алды. Нәтижесінде азық-түліктің бағасы нарықтағы құнынан едәуір төмен, тауар сапасы да жоғары. Осы сынды жәрменкелер тұрақты түрде ұйымдастырылып тұрады. Өйткені халықтан сұраныс бар. Кәсіпкерлерді шақырған кезде міндетті түрде тауар бағасын қолжетімді көтерме бағада қоюға кеңес береміз, дейді кәсіпкерлік бөлімінің басшысы. Бүгін турист қонағының маңайында болып отыр осы жәрменке. Қаланың басқа аймақтарында жасап тұрамыз. Әуезов алаңында, Қарағалы, Шам ауданында. Бұның тағы бір жақсы жері, тұрғындар базарға бармайды, базар тұрғындарға келеді. Жақын жерден үйінің жанынан жаңағы машинамен шығып, автокөлікпен шықпайды, үйінің жанынан сауда жасауға өте ыңғайлы болады. Енді алдымызда күз айы келе жатыр. Күзде тағы да бізде продукциялар көп болады. Ол жаңа картоп, сәбіз, пияз сияқты продукцияларды алып шығып, уже қаппен сатып, адамдар уже қысқаға, енді кімде не істейтін, қоятындар бар, солар уже қаппен арзан бағада алуға мүмкіншілік болады. Қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов та жәрменкеге келіп, тұрғындармен тілдесіп қайтты. Ауыл шаруашылығы бөлімінің басшысымен бірлесіп, тауарлардың бағасы мен сапасына көңіл бөлінді. Осы сияқты ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрменкесі ақпан айынан бері 6-шы рет ұйымдастырылып отыр. Алдағы уақытта тұрғындар мен тауар өндірушілер үшін қолайлы жағдай жасау мақсатында күзгі жәрменке тағы да өткізілетін болады. Жәрменкені ұйымдастырудағы негізгі мақсат қыс айына қамданған халыққа қолайлы жағдай жасау. Жәрменкеде сатылған тауарлардың барлығы өзіндік құнымен сатылғандықтан халық үшін қол жетімді. Әсіресе зейнеткерлер үшін таптырмас мүмкіндік. Міне жерге бізге жәрменке ашып берген әкімшілікке көп-көп рахмет айтқым келеді. Өйткенде бізде мынандай возможность жоқ. Енді малмен отырғаннан кейін біз сатқымыз келеді. Кішкене бізге енді мынандай жер жоқ, бізде сататын. Мына осы рұқсат берді деген қуана-қуана келдік. Міне рахмет. Орын тегін, бәрі условия бар, жақсы. 250 грамм үлкен сиыр әкелген, міне 2 сағаттың ішінде жақсы өткіздім. Көп-көп рахмет айтам, енді бізге көбірек көңіл бөлсе деп ойлаймын енді. Енді ауылда тұрып, малды отырғаннан кейін, біз енді болашақта осылай бола берсе, біз енді оны обалдық базарға апарып өткіземіз, посредниктер енді ортадан, олар біріне бір өткізеді, одан да өзіміз өстіп, өз пайдамызды өзіміз көрсек, соған кішкене көмектессе, әкімшілік көп-көп рахмет айтамыз енді. Жақсы, жиі-жиі болып тұрсын. Жәрменкеге келген жақсы ғой, міне жерден, например, бәрі келіп тұр. Жеміс те келіп тұр, тамақ та келіп тұр, сүт те келіп тұр, айран да келіп тұр, май да келіп тұр, ет те келіп тұр. Бір жерден бәрі міне алып жатыр, қандай жақсы халыққа. Осылай жиі-жиі болып тұрса, осы міне туристтің алды негізі жақсы орталық. Осы мені жас кезімнен осылай енді біз ауылдамыз ғой, өстіп анда-санда рұқсат бергенде келеміз. Жақсы, шаршап емес, демалып қайтамыз кәдімгідей. Пенсионерлерге жақсы, міне жүгіріп-жүгіріп келіп алатындарын алды. Анау Себірге бәрі қайдан бала береді. Мына жақта ондай базар жоқ, Себір сияқты. Мынау жақсы, осы жиі болып тұрса деп ойлаймын мен. Рахмет көп. Жәрменкеде өнім өндіруші кәсіпкерлер үшін орын тегін болғандықтан тауар бағасы нарықтағы бағадан едәуір төмен. Сәйкесінше өндірушілер үшін де бұл жақсы мүмкіндік. Тауар бағасы нарықтағыдан 10-15 пайызға төмен. Значит, мед Бородулихинский район. Бал Бородулиха ауданынан әкелінген. Бүгін жәрменкеге балдың 5 түрін алып келдік. Осында жәрменкелер халық үшін өте пайдалы. Мысалы, біздің балдың бағасы базардағыдан қарағанда қолжетімді. Өнім өзіміздікі болғандықтан тіпті тұрғындар саудаласып та ала алады. Жәрменкеде халыққа табиғи таза өнімдерді бір жерден сатып алуға мүмкіндік туады. И также остальная продукция, как и сотовый мед. Мұндағы қауіпсіз әрі құнарлы өнімдер қала тұрғындары мен қонақтарына қолжетімді бағада сатылуда. Тұрғындар таңертеңнен жәрменкеге келіп, арзан бағамен азық түлік алып жатыр. Жақын жерде жұмыс болғаннан кейін ат басын бұрып осы жәрменкеге келіп тұрмыз. Бағалары базардың бағасына қарағанда төмендеу, қолайлы, әсіресе зейнеткерлерге. Әрине осындай жәрменке болып тұрған дұрыс. Суббота, воскресенье болмай, күнде болса да халыққа теріс болмайды. Өйткені жаңа айттым ғой, бағасы біраз ғана сол базарға қарағанда, әсіресе мына супермаркеттерге қарағанда төмендеу екен. Жергілікті өнімге халықтың сұранысы жоғары. Баға тұрақтылығын сақтауда ауыл шаруашылығы жәрменкесі алдағы уақытта жиі ұйымдастырылатын болады. Мерей Серікқызы, Дәулет Айтқазинов, Арлан Исаков, ТВК Алтай телеарнасы.